Бүгін жаңалықтары. Ветеринария басқармасының басшысы қызметті көлікті заңсыз пайдаланған. Ал Успен ауданды қазынашылық басқармасының басшысы түнгі уақытта алкоголь сатқан. Әдеп жөндегі кеңестік кезекті отырсында осы екі шенеуніктің ісі қаралды. Кеңес мүшелері қандай шешім шығарды? Экранға зер салайық. Әдеп кеңесінің отырысында әуелі ветеринария басқармасының басшысы Айдар Уәлиевтің мәселесі қаралды. Ол 25 қазан мереке күні қызметтік көлікті жеке мақсатта қолданған. Бұл әрекеті әлеуметтік желілерге жарияланып та кеткен. Сауда үйлерінің бірінде осы әрекетімен көзге түскен ол қызметтік тергеп-тексеру барысында қателігін толық мойындаған. Осыған орай қызметтік тергеп-тексеру барысында Уәлиев заңның 10-шы бабы 12-ші тармақшасындағы мемлекеттік меншіктің сақталуын қамтамасыз етуге өзіне сеніп тапсырылған мемлекеттік меншікті қызметтік мақсаттарда ғана пайдалануға 49-шы бабы 1-ші тармағында көрсетілген әдеп кодексінде көзделген мемлекеттік қызметшілердің қызметтік әдеп стандарттарын сақтауға әдеп кодексі 6-шы тармағының 4-ші және 8-ші тармақшасындағы өздерінің әрекет термен және мінез құлқымен олардың тарапынан сынға себепкер болмауға және мемлекеттік меншіктің сақталуын қамтамасыз етуге мемлекеттік мүлікті тек нысаналы мақсаты бойынша пайдалану талаптарын бұзғандығы анықталды. Кеңес отырысына қатысқан Айдар Уәлиев бұл жерде де қателігін мойындайтынын, ендігәрі қайталанбайтындығын айтты. Действительно, 25 октября после церемонии поднятия государственного флага. Расыменде 25-ші қазан күні мемлекеттік туды көтеру шарасына қызметтік көлікпен келдім. Жолда сол көлікке қажетті бөлшектерді алу үшін сауда үйіне тоқтадым. Көліктің күтіміне Толықтай ветеринария басқармасы жауапты. Сосын өзім тұратын Кенжекөл ауылына қайттым. Қателігімді білем. Бұл жағдайға түсіністікпен қарауларыңызды сұраймын. Әдеп кеңесі мүшелері Айдар Уәлиевке бұл жолы ескерту жасады. Одан кейін Успен аудандық қазынашылық басқармасының басшысы Назым Сағатованың мәселесі қаралды. Ол түнгі уақытта ішімдік саудалаған. Оның бұл әрекеті сотпен де дәлелденіпті. Алайда Назым Бейсенқызы кінәсін мойындамайтындығын алға тартты. Әдеп кеңесі оған қызметіне толық сәйкес еместігі туралы ұсыным енгізуді ұйғарды. Жанасыл Серікбол, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.